12 жасқа толған балаларға арналған. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илля Аллах. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Қасиетті жұма күні баршамызға мұбарак болсын. Алладан тілеген дұға тілектерімізді Аллаһу тағала қабыл етсін. Міне бүгін қасиетті жұма күні біздің студиямызға келген қонақ Шамузен қаласының Оразмағамбет ақын Тұрмағамбетұлы мешітінің имамы Жұмабай Қуандықұлы. Ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Ал енді сіздермен бүгін талқылайтын тақырыбымыз тіл кесапаттары. Расында шындығына қарайтын болсақ, адам баласы бір-бірін көргеннен бастап тіл арқылы амандасамыз, сөйлесеміз, біреудің көңілін көтеріп жатады, біреу бір сөз арқылы көңілін түсіріп жатады. Әйтеуір адамда ең керекті болған амандық қоғамдағы міндеттен бірі ол тіл. Шындығында енді осының кесапаттары жайында шын расында бұл тілден қандай кесапат болуы мүмкін адам баласы үшін, не істеу мүмкін, осы жайында бір кеңінен тоқталып түсіндіріп айтып өтсеңіз иншалла. Бисмиллахиррахманиррахим. Асылхан қой ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Жалпы өзіңіз айтқан сияқты тіл дінімізде де үлкен рөлге ие, адамның өмірінде де үлкен рөлге ие. Себебі біз өзіміздің сезімдерімізді, екінші адамға айтқан деген нәрселерді осы тіліміз арқылы жеткіземіз. Яғни бұл Алланың берген үлкен нығметі біз үшін. Сондықтан оған біз шүкір етуіміз керек. Он екі мүшемізді бетон қылып, оның ішінде сөйлей алу нығметін берген үшін Аллаға шүкір етуіміз керек. Өзге адамдар біздің тілімізден, тіпті тілімізден де зиян көрмеу керек. Ол болмас, былай тұрсын. Мүсілмін сәлемен, мүсілмін мен сәлемен сөз айтатын. Мұсылман деген адам бұл екінші мұсылманға тіпті тілімен де зиян жеткізген адам. Екінші адам біздің тілімізге зиян келтіреді. Пайда көру керек, көрсетпек қана жақсылық пайдасы көру керек. Тілдің енді кесапаттары өте көп. Бұл кесапаттардан бұл дұрыс емес сөздердің бәрі бізді күнәға алып барады. Оң күнәні туралы тілден деген сөз бар ғой. Оң күнәні туралы тілден деген сөз сөзі иншаллах ерзеле деген сөз. Біз сондықтан тілімізді сөйлей береді екен, сөйлей аламыз екен, сөйлей беретін болсақ, Сен енді өтірік сөйлей бердің бе, жаман сөз сөйлей бердің бе, Алланың құлында өтірік шығып жазасың дейді. Сондықтан бұл тілге көп нәрсе байланысты, маңызды. Сөйлей беру бар, сөйлей білу бар деген қазақтың сөздері бар ғой. Сөйлей ала дегенде сөйлей бер дейді ғой, қазақша сөйлейтін дұрыс емес. Ал қорағат оған ауызбеттің кетуіне тіпті өзінің күнә қылығына сол жетіп отыр. Жалпы осындай көп нәрсе айтқым келіп отыр. Рахмет, Алла разы болсын. Шындығында арасында осы жерде үлкен бір мағлұмат беріп кетіңіз. Шындығында қарайтын болсақ, сөйлей білу мен сөйлей білу ол екеуі жер мен көктей мәселе. Ал енді осы орайда көп адамдарда осы сөйлей беру көп, сөйлей білуден. Ал сол адамдарға жалпы қара сырттай мынау дұрыс емес қой деген кезімізде ол мен осылаймын, ешкім түзей алмайды, мен осылай сөйлеймін деп өзіңнен қатып алатын адамдар. Мысалы бір боғауыз айта беретін кісілер болады. Қойсаңшы, боқтанбасаңшы десеңіз, жаңағы мен осылай тілмен біткен сөзімді осы сөздермен байланыстырып отырамын деп өз өзін ақтайды. Осы адамдарға қабілет емес бересіз. Әдемі Шәкәрім бауырымыздың сөзі есіме түсірді. Ол кісі айтады, сенің сөзіңді жөнде дейді да, сөзіңді жөнде, сөзің сенің әдетіңе айналады дейді.
Әдетің мінезіңе айналады. Ал мінезің болса сенің тағдырың дейді. Сен жақсы сөз сөйлеуге дағдылансаң, ол сенің әдетіңе айналады. Әдетің сенің мінезіңе айналады, мінезің болса тағдырың дейді. Ал сен жаман сөз сөйлеуге дағдылансаң, ол сенің әдетіңе айналады. Ол әдет сенің мінезің, мінезің сенің тағдырың дейді. Яғни доғау сөйлей беру, ол сөйлей беру арқылы осы нәрсеге жетіп тұр, ол әдетіне айналып кеткен. Ол әдет ертең мінезі, мінезі тағдыры болады. Тағы деген сөз не? Жаман сөз сөйлеу арқылы жаңағы пирамидтегі бақыттан қол үзіп қалу деген сөз ол. Сондықтан бұл жерде енді мен солаймын, бұл менің әдетім, мен бұны қоя алмаймын деген сияқты сөздердің бәрі көңіл қалауынан шығатын сөздер. Анау жүректің ақыл таразысынан өтіп барып сөйлеген сөздер емес. Тағы да ол жаңа сөйлей беру. Бұл тағы сөйлей беру керек пе? Енді абай айтып, абай атамыздың да көптеген бізбен сізге өнеге болатын өсиеттер жеткілікті ғой. Иә. Солардың бірінде мынандай бір сөзді айтып, мінезім, егер менің қолымда закон болғанда мінезім өзгермейді деген адамдардың тілін кесер едім дейді. Сондықтан абайдың сөзіне сүйенетін болсақ, мен боқтай беремін, бұл менің мінезім, бұл менің әдетім дейтін болсам, заң болатын болса оның тілін кесіп тастау керек. Абай солай болады. Яғни оны жөндеуге болады. Дұрыс сөз сөйлеуге дағдылануға адам өзін өзін солай тәрбиелейтін болса, оны оған қол жеткізуге болады дұрыс сөз сөйлеуге. Мынау тіл деген нәрсе ағза мүшесіндегі ең маңызды нәрсе де бұл. Пайғамбардың хадисінде келеді оны. Сендер егер екі жақтың ортасындағымен және екі аяқтың ортасындағы яғни әуретшілеріне кепілдік беретін болсаңыздар, мен саған жәннатты кепілдік беремін. Неге олай айтып отыр? Себебі бұл екі ағза, екі ағза адам немесінде. Бұл өте маңызды жерлер екен деп айтып отыр. Адамның бүкіл өмірінің быт-шыт болып кетуіне сол екі нәрсе қатты әсер етеді. Сонымен қатар дұрыс болуына да қатты әсер етеді. Сондықтан пайғамбар сонда бір кім тіліне кепілдік беретін болса, мен оған жәннат келіп тұрады. Сен тіліңді сақтадың ба? Жаңағыдай ойыңа келген нәрсені айта бермей, жүректің ақылдың таразысынан өткізіп, сөйтіп барып сөйлеп, тек сөйлесең қалыпта пайдаңды тигізіп, хадисте дегендей кім Аллаға және ақиреттің иман келтірген болса, жақсы сөйлесін дейді. Болмаса үндемесін дейді. Сен мұсылмансың, Аллаға ақиреттің иман келтіргенсің. Енді тілің бар екен деп сөйлей беретін болсаң, онда пайғамбардың кепілдеткен нәрсесі сізге болмайды. Себебі сіз тіліңізге кепілдік берген жоқсыз. Ал сіз ойланып, осы мен мына жерде үндемей ақ қояйын, пайдасы жоқ деген сияқты сөз айтатын сөзімнің пайдасы жоқ деген сияқты, немесе бір дұрыс емес болып жатса, сөйлемей ақ қояйын деген сияқты өзіңіздің тіліңізге ие болсаңыз, онда иншалла болашақта жаңағы пайғамбардың хадисінде адамның жәннатқа барады деген сияқты. Сондықтан тіл маңызды нәрсе, біздің ақиреттегі өміріміздің дұрыс болмауы да бұрыс болмауы да. Бір хадисінде келеді, біз түнде таңертең ұйқыдан тұрған кезде адам денесінде қанша аза болатын болса, соның бәрі тілге келіп айтатын әңгімесі бар екен. Ей тіл, сен біз туралы, яғни біздің тағдырымыз туралы алған қорық. Біз сенің артыңнан ерушіміз. Егер сен дұрыс сөз сөйлейтін болсаң, біз де бақыттымыз. Егер сен дұрыс сөз сөйлемей, күнәлі сөздерді көп айтатын болсаң, онда өкінішке орай біздің де бақытсыздыққа душар болуымызға сол жеткілікті дейді. Себебі біз сенің артыңда тұрмыз да келе керек. Неге? Себебі 10 күнәні 9 тілден деп жатырмыз. Ертең сол тілімізден болған күнәлермен біз азапталатын болсақ, онда біздің жалғыз тіліміз ғана азаптылмайды ғой. Біздің мынау қолымыз, денеміз, теріміз, бүкіл ағзамыз азапталады. Сондықтан осыған байланысты ағзаларымыз шағымданады екен. Сен дұрыс сөз сөйле. Сондықтан иншалла ол менің әдетім деп жүріп алу дұрыс емес нәрсе. Оның дұрыс емес сөз. Дұрыс та бөлу. Жайдан жайда шәкәрім сияқты, бағымыздыққа сияқты сөзімді түзе дейді ғой. Осы менің әдетіме сондықтан сөзімізді жайлы түзетін болсақ, ол біздің әдетімізге алады. Енді осы орайда біз өзіміздің тілімізді жақсылыққа қарай бұрмалап отыруымыз керекпіз. Жаңағы жаман сөздерден тазалану орны не нәрсемен толтырсақ болады сонда? Жалпы жаман сөздің орнын жақсы сөзбен толтырасыз ғой. Жүректің бұл да бір дертінен ғой. Жүректе қандай дерт бар, сол дерттің орнын соған кері ағар болған, қарама қарсы болған нәрсені жаман сөзді жақсы сөйлеу керек.
сөйтіп, анасы иншалла мені кетті. Жалпы, мынандай мәселе. Бұл кейде егер мұсылмандардың арасында болатын дүние болса, өте қиындау керек. Мұсылман емес немесе Алланы танымайтын адамдардың өмірінде қалыптасып қалған нәрсе. Тіпті әйелдердің аузынан келгенде, берген аузынан шерген сөз шығады деген сияқты уақыт сөздерді айтып жатыр. Бір адам болуы мүмкін сондай өмірде жүрген, бірақ ол Аллаға қарай бет бұрып, намаз оқып, Алла жайлы білім алып, оның елшісі пайғамбар жайлы білім алып, сөйтіп жөнделе бастаса, оның тілі де жөнделе бастайды. Оның бұрынғы бұлақ сөздер қалады. Оның орнына жаңағы сықылыққа кенелететін немесе елшісі пайдасын сезетін сөздер айта бастайды деген сияқты. Құранда айтады ғой, намаз адамды жаңағы арсыздықтан тыяды деген сияқты сөздер бар. Яғни біз сол намазды шынайы ықыласпен оқып жүретін болсақ, бұл намаз арқылы Алланың қалауымен біздің бұрынғы бұғауыз сөздеріміз де қалады, бұрынғы жасап жүрген күнәларымыз барлығы қалады да, оның орнында жақсылықпен толып отырады иншалла. Жалпы тілімізбен біз өзгеге зиян келтіріп қоюды өте қатысып қоюымыз керек қой. Тілдің кесапаттарының енді жалпы тілге қатысты, тілдің апатына қатысты ғалымдарымыз әрбір уағыздарымызда айтамыз ғой, біз ғалымдардың еңбектерімен жүгінетін болғандықтан олар енді сол жолда өмір арнап кетті. Тілге қатысты да Яхья ұлымдинмен кітапты кездірсек бар, сол жерде кітап бар, бірден арнайы қаралар бар. Ғалым сол жерде қанша жыл өзі еңбектеніп іздеп зерттеп зерделеп тілдің апаттарын санап шығады. Жиырманың үстінде тілдің апатын айтады сол жерде. Яғни осы жиырманың үстіндегі айтылған нәрселердің бәрі адамның өміріне қауіп егер сақтанбаса. Сондықтан сондай нәрселерді сақтандырып сол жерге кетеді. Біз енді ол жерде маңыздыларын айтатын болсақ, адамның өміріне зиян келтіретін бұл жаңағы айбат айту деген сияқты сөздерді келтірсек болады. Жала жабу бұл исламда өте ауыр күнәлердің бірі, тілден келетін дүниелерді өсек тасу ол да жақсы емес. Бұның да баратын жері, егер өсекші адам өсегімен тыйылмаса ол да адамның өміріне ақиқатында зиян келтіреді. Осы өмірдегі адамның дамуына, қоғамның дамуына келесі тигізеді. Сол сияқты көп сөйлеудің өзі де бұл да әдепсіздіктер болып есептеледі иншалла. Ал енді осы ойында сол нәрселерді істейтін адамдар, істеген адамдар бар. Мысалы кейбір айтады жаңағы байдан өсек айтып отырған адамдардың кейбіреулері айтсын, мен ақиқатты айтып жатырмын деп ақтарып отыр. Немесе жаңағы біреу біреуге жала жауып отыр, ой менің болысқан мысал болсын дегенде өзінің ойларын әйтеуір бір ақталуда болады да. Осыларға қандай өзіңіздің кеңесіңіз бар? Оларға қандай алладан жаза бар? Осы жайында кеңінен атап айтып өтсем иншалла. Жалпы бұлардың бәрі тілдің кесапаттары, тілдің кесапаттары үшін жаза өте ауыр болады. Сақтандыру қоғамында айбат деген мәселе енді біреудің бойындағы бар айыпты айтуы, біреудің бойында бар айыпты өзге біреуге айтып ол естіген кезде енді пайғамбарымыз исламның сөзі бар, сахабалар айтады, ғайбат дегеннің не екенін білесің деп айтады. Сонда ғайбат дегеннің не екенін Алла және оның елшісі жақсырақ біледі деген сөз айтады сахабалар. Сосын тұрып пайғамбарымыз сөзінде ғайбат дегеннің мұсылман балаларды өзі жек көретін нәрселерін еске алуы дейді. Сонда сахабалардың арасынан біреу тұрып, я расулаллах, біздің ол айтқан нәрсенің оның ойында бар болса ғана деген сияқты сұрақ қояды. Сонда ол айтады, иә дейді, егер сен оның ойында бар болған сипатты айтып жатсаң, онда сен маған айбаттадың дейді. Ал енді бойында жоқ сипатты айтып жатсаң, онда сен маған жала жаптың. Бұл екеуі де ауыр күнә. Айбат та, жала да. Айбатқан жаланың жаласы, күнәсі өте ауыр. Себебі сен айбат айтқан кезде бойында бар сипатты айттың, ал жала жапқан кезде бойында жоқ сипатты айтып жатқан жала жаптың. Мынау ғайбат дегенде айтуы мүмкін біреулер, мен біреулер ғайбат айтқан кезде, бауырым сен ғайбат айтып жатсың ғой деген сияқты сөздер айтқан кезде, ол айтуы мүмкін жоқ, оның бойындағы бар нәрсені айтып жатырмын, қаласам мен оның бетінде айта аламын деген сияқты. Сен бетіне айтқан кезде оны насихат ниетімен айтып жатсаң, ешкімге ол проблема жоқ, ғайбат болмайды.
Ал эми бирөөнү айтуу аркылуу
немесе сипаттап, немесе біреулер айтып жатыр, сен білесің ғой өзің дейді, пәленшені. Атын айтпасаң да дейді. Бірақ неге олай жасап жатсыңдар десе, біздер оны бұлардай атын айтпап, ең бастысы атын ата алмағасын ол ғайбатқа есептелмейді деп айтып жатады. Осы қанша жауаптар бар? Ол енді бәрібір ол жерде егер біліп тұр кімді айтып жатыр. Ғайбат болмасын деп ғайбат болмай қалмайды, ғайбат болады. Енді айту керек болатын мәселе болады. Айту керек болатын мәселе болады. Мысалы, қатуа беру мәселесіне қатысты айтуға болады. Дұрыс емес қатуа беретін болса, қалғанды бұрмалайтын болса, алғаның менің нормалары жүргенімдер болса, оларды халыққа айтуға болады, мынаның қатуасынан аулақ болыңдар. Бұның бағыты дұрыс емес деген сияқты. Дәл сол сияқты саудада да өтірік айтатын бір адамдар болатын болса, адамды лақтырып кетуге болып қалған қазір. Сондай жағдайда адамдар болатын болса, ондай айтуға болады, мына адам адамдарды лақтырып кетеді. Жаман сипат қой, лақтырып кету деген нәрсе. Ол есінде тұрмайды, мұнафықтың сипаты. Сөйлесіп отырып сөйлейді деген сияқты. Лақтырып кетеді. Оған ермеңдер, сеніп қалыңдар деген сияқты ескертуің болады. Ал оның сыртында жаңағы құлшылықтарға қатысты, жүріс тұрысына қатысты сөздерді көбейтіп ұлғайтып айту. Ұлғайтып айтудың бәрі ол жала, зәрлеудің айтуға айбар. Оны екі адам сөйлесіп отырып атын айтпағанмен екеуі біліп отырса ол да айбар. Көпшіліктің алдында пәленше былай деп атын айтпасаң біреулер осындай жағдайда осындай өмір сүреді айтып жүр деген сияқты, немесе осындай деген сияқты мысал ретінде келтіру, ол егер оның кім екенін ержеп білмесе қалыңдар айбат емес. Бағанағы сұрағыма қоссың деп қана біздің сыртымызда байбат айтсын дейді, жала жапсын дейді, біз ол адамға көзқарасымыз сияқты осындай өзгертуіміз керек дейміз. Мәселен қалай айтады? Біз тараптан болсын, басқа тараптан болсын, бірақ оны біз мұсылман ретінде жақсы көруіміз керек, аллах разылығы үшін жақсы көруіміз керек. Ол байбат айтса да жала жапса да оны дұрыс емес екенін айтады. Және оған мүмкіндік болса жақсылықпен қайтару керек. Атасымен алған асымен деген қазақтарда сөйледі ғой. Бір оқиғаны айтқан кезінде Айша анамызға жала жабылды. Айша анамызға жала жабылған кезде бұл үлкен нәрсе. Айша анамызға жала жабылған мұсылмандардың анасына, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам аллахтың таңдаулы құлы пайғамбар, таңдаулы елшісінің жарына жала жабу деген нәрсе бұл өте сұмдық нәрсе. Сонда сол жала жапқан адам Айшаның әкесі Әбубәкірдің жақындары болады. Яғни өзінің қарындасының сыртынан жала жабады. Оның істемеген нәрсесін істейді. Осы нәрсені білген кезде Әбубәкір бұрын оған көмек берді деген садақа мәселелерін өтті. Сосын осы айбарын жаңағы жала жапқан осы кісі екенін білген кезде бүкіл жақсы әдірсесіңіз, сен оны жалғастыра бер, сен оны Аллах разы үшін бермесең, жалғастыра бер деп жалғыз жатқан үшін тоқтатып қоймайды. Сен кім үшін істеп жатырсың? Егер сол үшін істеп жатқан болса, онда тоқтатуыңа болады проблема. Ал бірақ Аллах разы үшін жасап жатқан жақсылығың болса, оны тоқтатпай қой, кете берсін. Ол жала үшін, ол күнәсі үшін, ол өзінің жаңағы жазасын төлейді. Сен істеп жатқан бұл үлкен жақсылық, сенің жақсылығыңа сауап аласың деген сияқты. Сондықтан біз де қоғамда біреу айбаттап жала жауып жатса, біз оған бір дәл сондай қарым қатынастан қорығуымыз бұл біздің дәрежеміздің төмен екендігін білдіреді. Жала жауып айбат айтып жатыр, бұл жаңағы иттің балағымызға істеу деген сияқты сөздер бар. Ит қапты, мен оны қапсам, мен адамдық қасиетім неге қалды деген сияқты. Біреу бізді жала жатыр деп біз де оған сыртынан жаман сөздер айтып жариялайтын болсақ, онда біздің мұсылмандығымыздан не қалды деген сияқты. Демек бұл жағдайда біздер өзіміздің әрбір ісімізге мұқият қылатынымыз керек. Яғни біздің сыртымыздан біреу сөйлесін, мейлі оған көңіл аударамыз. Бірақ оның сыртынан ол біздің атымыздан сөйледі деп, біз оның атынан сөйлеуіміз ақымақтық болмайды. Ал енді жаңағы жаладан ақталу үшін сол адам жалған сөйлеп отырғандығы жайында оны жариялау, соны айту басқалары қаншалықты дұрыс? Егер біздің сыртымыздан интернетте солай жала жабылған болса, егер ол шынымен жала болса, сіз оған пәк болсаңыз, оның айтып жатқан жаласы, онда сіздің ақталуыңыз бұл жерде дұрысырақ болады.
Себебі қоғамда сіз жайында жаман пікір қалыптасып, сіздің еңбек етуіңіз, қызметіңіз қоғамға белгілі бір деңгейде басшылық етіп кетуі мүмкін. Сондықтан сізге жауап болатын болсақ, оны соны ақталып, өзіңіздің таза екеніңізді халықтың алдында бір айтып қойғаныңыз ол жақсы нәрсе. Ал енді тақуалыққа беріліп, халық мен жайлы не ойласа ойлай берсін, ең бастысы өзім тазамын. Және менің таза екенімді Алла және оның елшісі біледі, сол маған жеткілікті ол да болады. Жалпы бірақ қандай да адам өзінің сыртынан осылай жала жауап болса, ол бақытты алып ол жерде бір жаланың дұрыс емес екенін айтып, және ол бауырымыз өтірік айтады деген сияқты оған сөз айтуға дұрыс болмайтын шығар, бәлкім қателесіп немесе дұрыс емес ақпараттар жеткеннен кейін ол бауырымыз солай ойлап қалған шығар деген сияқты оны да ақтап алу, бұл да бір адамгершіліктің мұсылмандықтың белгісі деп есептеледі. Ал енді біреу біреуді айбаттап немесе сыртынан жала жауып қоятын болса, бұл үлкен күнәй болып жатырмыз ғой. Енді ол адам біреудің сыртынан айбат айтып жариялап жібереді, немесе өтірік айтып, немесе жаңағы жала жауып жариялады да, ол өзінің дұрыс емес екенін білсе, онда ол өзінің сол адамның егер не болып жатса, мүмкіндік болса кешірім сұрау керек және сұрауын да жариялаған дұрысырақ болады. Себебі осы өмірде бұл мәселе шешіліп кету үшін, себебі ақыретке кетіп қалатын болса, онда ол жаңағы жоғарыда айтқанымыз сияқты күнәсіз сауабын береді, немесе ол күнәсін өзіне арқалайтын болады. Түсінікті, рахмет. Алла разы болсын. Енді бұл осы сіздің кесепат жайында өміріңдеріңізге тұжырымды жақсы өте керемет болғаныңызды айтып беріңіз. Алла тағала сауаптан жақсы. Ал құрметті көрермендер, тілімізге өте мұқият бол. Атам қазақ айтпақшы, он күнәнің тоғызы тілде. Бұл біздің ислам дінімізде де дәл осылай хадисте де келеді. Тілімізге мұқият болайық. Бөлігін көңілін тауып сауап жасайып, көңілін түсіріп, ешқашан кінә жасамайық. Әрдайымда тілдерімізде жақсы сөзбен бастайық. Алла тағала баршамыздың тілдерімізді көркем қылсын, жұмадан жұмаға жүздескенше аман болайық ағайын. Аллаху әкбар, Аллаху әкбар. Ла илаха